Иран мен ақш 40 күннен кейін атысты 2 аптаға тоқтата тұру туралы шешім қабылдады. Бұл шешімді Трамп та және Иран тарапы да растады, бірақ Израиль ақш пен Иран арасындағы соғысты тоқтата тұру, атысты тоқтата тұру Ливандағы шабуылға ешқандай әсер етпейтінін бірден мәлімдеді. Сондықтан өте үлкен бірден атысты тоқтаған кезде Иран мен ақш арасында Ливанда өте үлкен қасірет орын алды десе болады. 10 минутта, енді бұл Аль-Жазираның ақпараттық агенттігі берген мәліметтерге сәйкес, 10 минутта 100-ден аса зымыран келіп түскен, сондықтан да 300 адамның қайтыс болғаны туралы мәліметтер айтылады, 1000-ға жуығы жараланған. Яғни осыдан кейін әрине Иран тарапы Ормуз бұғазын қайтадан жауып тастады. Бәлкім екі ел арасында, үш ел арасында соғыстың әрі қарай жалғасуы мүмкін. Сондықтан да қазір әлем тынысын тарып, осы таяу шығыстағы қақтығысқа қарап отырған жайы бар. Дей тұрғанмен де енді ең алғаш Трамп осы 2 аптада ең алдымен әрине ол өте дөрекі түрде Ираннан Ормуз бұғазын ашу туралы талап қойды. Өйтпеген жағдайда көпірлер, Ирандағы электростанциялары толығымен атқыланатынын айтты, және соңғы тағы бір мәлімдемесінде Иран тіпті жер бетінен жойылып кетуі мүмкіндігі бар деді. Көптеген сарапшылар Трамп бәлкім ядролық қаруды атуы мүмкін бе деп күдіктенді, өйткені 3-ші авианосец осы таяу шығысқа қарай бара жатқаны мәлім болған. Енді қазір екі ел арасындағы атыс тоқтағанмен, әрине 2 аптаға, осы 2 аптаның ішінде әрі қарай қандай келісімге келуі мүмкін екені айтылған. Оның ішінде Иран тарапы толығымен репарация, яғни соғыста Иранға келтірілген шығынды өтеуді ақш тарапынан сұраған. Бірақ көптеген сарапшылар Ормуз бұғазын кейін Трамп әрине Иранға үлкен репарация бермейтіні мәлім. Яғни соғыстың шығынын толық өтеуді қолына алмайтынын мәлім етіп, кейін Ормуз бұғазына ақыл қылсаңдар, ақыл қылыңдар деп Иранға осылай айтуы мүмкін екенін енді әр тараптан жазды. Қазіргі күнде Иран мысалы бір баррельден $1 алуы мүмкін деген ақпарат әрғалай тарап жатыр. Көптеген мысалы Израильдің бақ құралдары Иран енді мұнайдан да байитын болды, өйткені Ормуз бұғазында өтетін, ары бері өтетін кемелерден ақша алатын болса, онда ол бір кеменің өзінен $2 миллион алуы мүмкін екенін айтқан. Яғни қазір әлі де ештеңке белгісіз. Иран тарапы осы Ливандағы үлкен қасіреттен кейін, Ливанда неге Израиль Ливанды атқылайды дейтінге келсек, әрине ол Хизбалла деген ұйымға қарсы. Осы Хизбалла деген ұйым ақшта да, Израильді де террористік ұйым деп танылған. Тек қана Хизбалла емес, сонымен қатар Газадағы Хамас. Сондықтан Газаны атқылағаны өте үлкен, тағы да үлкен шығын келтірген. Енді қазір Ливандағы Хизбалланы атқылаймын деп тағы да бейбіт 300 адамның қайтыс болғаны анықталды. Иран тарапы Европаға да қарата Испанияға алғысын айтты. Испания соғыстың ең алғашқы сәттерінде өзінің қаруын НАТО құрамында болса да, өзінің қаруын, өзінің аспанын Иранға қарсы қолдануға толығымен тыйым салған. Жалпы бұл соғысты қазір Европада өте қатты қадағалап отыр. Европаның өз ішінде Ресей агенттіктерімен жалпы Украина арасындағы соғыс, енді Украина дәл Европаның жанында болғаннан кейін небәрі мысалы Польшаның тура жанында, арасы 1 сағат шекараласады. Сондықтан да әрине Европаның өз басында үлкен соғысқа қарсы, Ресейге қарсы қазір өте мықты гибридтік соғыс жүріп жатыр деп айтуға болады. Мәселен, қазір 12 сәуірде, осы жексенбіде Венгриядағы парламент сайлауы өтеді. Премьер-министр Орбан дегенді білесіздер. Орбан Путиннің өте жақсы досы. Талай жылдан бері барлық осы Европада өткен қауіпсіздікке қатысты саммитте, жалпы сыртқы істер министрлігінің осы қауіпсіздікке қатысты қабылдаған қарарының бәрін, ішкі сыртқы құпиялардың бәрін әрине Путинға тікелей жеткізіп отырған адам. Енді қазір оның негізгі қарсыласы 81 жылғы жас жігіт деп айтуға болады. Енді Орбанға қарағанда Петр Мадияр деген оппозиционер. Әрине ол қазіргі күні мысалы Венгрияның премьер-министрі, баяғыдан ұзақ отырған премьер-министрі, мен өте қарапайым адаммын, ешқандай шотымда үлкен ақша жоқ, офшормен айналыспағанмын деген айтып келген халқына. Бірақ осы оппозиционер Петр Мадиярдың көптеген құжаты табылғанын, яғни осы Орбанға қатысты көптеген
құжатты тауып, мысалы ол ешқандай да кедей қарапайым адам емес екені, оның 85 жастағы әкесінде үлкен 6000 шақырымдық сарайы бар екенін, оны жаңа вертолетпен түсірген, дронмен түсірген. Енді бәрібір де Венгрия деген демократиялық ел ғой, Европаның қақ ортасында отырған, әрине сондықтан да осындай мықты жаңағы тікелей қарсыласқа қатысы бар жаңалықтардың жариялауы орынды деп ойлаймын. Бәлкім диктатура қызып тұрған кезде бұндай мәлімет шықпас еді. Мысалы, Путинге қарсы үлкен осындай зерттеулер көбінесе шығармай іштен тұншығады ғой, бірақ енді Орбанға қатысты, оның саяси оппонентіне қатысты тапқан мәлімет бәрібір де шықты. Сол әкесінің, 85 жастағы әкесінің, жаңағы Орбанның әкесінің 6000 шақырым үлкен үйі бар екен негізі. Соны жаңағы оның қарсыласы Петр Мадияр түсірген кезде ішінде зебра, жаңағы буйвол, антилопа деген сияқты мықты, тіпті экзотикалық жануарлары бар, сондай үлкен зәулім Версальға тең келетін тіпті мықты үйі бар екен. 45 миллион долларға, евроға, енді Европада евро жүреді, 45 миллион евроға салынған екен дегені анықталды. Және көптеген көтерілісшілер Орбанға қарсы әрине осы қазір зебраның киімін киіп осылай қарсылық білдіруде. Бұл бер жағы Орбан талай жылдан бері Ресеймен шынымен де өте қатты дос. Осы соғыс, Украина мен Ресей арасындағы соғыстың кезінде Венгрдің, Мажарстанның сыртқы істер министрі тікелей Ресейге 16 рет барған, соңғы ретінші ол 4 наурыз. Және оны осы Брюссель білмейді емес біледі, бірақ қазір үлкен сайлау алдында әрине олар аузын жауып тыныш отыр. Өйткені қазір Брюссель осы Орбанға қарсы қандай да бір сөгіс жариялайтын болса, әрине сайлау алдында бұл сөгісті Орбан өзіне плюс қылып алатыны мәлім. Және білесіздер, көптеген сайлау алдында көптеген осы саяси тұлғалар өзіме шабуыл жасады, мені атқылап жатыр, менің аузымды жауып жатыр деген сияқты қандай да бір повод болса, қандай да бір ақпарат болса, олар әрине бұл ақпаратты өздеріне оңғып қабылдап алатыны мәлім. Сондықтан да енді 12 сәуірде осы жексенбіде нағыз тартылыс, нағыз талас болайын деп тұр. Негізі қазір Мажарстан, Украина Ресей арасындағы соғыста да өте қатты Украинаны ұнатпайды. Оның алдында Украинадан Мажарстанға бара жатқан Ашчатбанк деп аталатын негізгі ұлттық банк Украинаның екеуі арасында келісім болған. Енді қазір әуе ұшпайды ғой, ақша ары бері жүреді. Сондай үлкен ақшаны 35-40 миллион доллар, сондай үлкен ақшаны, енді тағы 9 килограмм алтын бар, соны Мажарстанның жерінен өтіп бара жатқан Украинаның ақшасын, Украинаның ұлттық банктың ақшасын, кәдімгідей пенсия беретін, әлеуметтік қажеттіліктерді жаба алатын ақшаны Мажарстан құрықтап өзіне алып алды да, егер де Украина дружба деп аталатын құбырды ашпайтын болса, бұл біз ақшаны алып аламыз. Және бұл ақшаны құр ғана алып алмай, бүткіл Европаға таратып, міне Украина нағыз оңбаған ел, бұларға жаңағы ақша беріп жатыр, бұлар өз қалтасына басып жатыр, міне біз машинада үлкен ақшаны ұстадық деп дабыра қылып, бұл жаңалықты заңсыз деп өтірік айтып, және үлкен шум шығарған. Негізі Европада білесіздер, қазір Украинаның жағдайына байланысты үлкен ақша бөлген Европаға 90 миллиард евро. Соны да Мажарстан қабылдамай, жалпы қазір Венгрия өте ресейшіл, өте путиншіл. Және соңғы рет тікелей Путин мен Орбанның сөйлескенін, сыртқы істердің министрлерінің сөйлескенін Bloomberg деп аталатын ақпараттық агенттігі жариялады. Өте қатты достық тұрғыда. Және осы Венгриядағы сайлау кезінде Кириенко деген Ресейдің адамы арнайы жіберілген екен. Яғни қалай ғана осы соғыс кезінде барынша Зеленскийді өте жек көрінішті адам ретінде, шынымен де оны жаңағы
нацист ретінде украиндықтарды жалғыз Зеленский емес, украиндықты жек көрсету үшін сондай үлкен жаңағы саяси неше түрлі қитұрқы әрекеттерді ұйымдастыру мүмкіндігін жасаған. Бірақ жаңағы жасанды интеллекттің жасағанымен жаңағы Мажарстандағы бір адамдардың соғыс кезінде өлтірілгенде, яғни қып-қызыл өтірік, қып-қызыл тікелей Мәскеудің тікелей нұсқасымен жасалған, бәрі мысалы дәл осындай акцияны ресейліктер Молдовада жасағысы келген, бірақ Молдова халқы өзінің ерік жігерін танытып, Европаға қарап тұрған Сая деген өзінің премьер-министрі әйел адам, соны қабылдап, Санду деген, соны қабылдап басшылық қылды. Енді Молдовадан кейін әрине венгрлердің ішінде іріткі салу үшін осындай Мажарстанға осындай топ келген. Яғни 12 сәуірде кім жеңді, кім жеңілді, біз мұны бақылап отырамыз. Ал енді Украина Ресей арасындағы соғысқа келетін болсақ, әрине қазір одан да адам шығыны көп, бірақ Ливандағы 300-ге жуық адам деген өте өкінішті, 10 минутта 100 зымыран деген тағы өкінішті. Сондықтан біз бұл жақта анық бақылап отырамыз. Енді ең алғаш Трамп бітімді жариялаған кезде Израиль тарапы бірден біз бұл бітімге Ливанды қоспаймыз деп мәлімдегені бар еді. Сондықтан қазір Иран айтқанындай тағы Ормұз бұғазын жауып тастады. Ары қарай не болатынын біз қараймыз. Және сіздерге тағы бір айтатыным, Куба жаққа қаратай Ресей тарапы мұнай баррелін жеткізген туралы ақпарат берген едім. Енді қазір соңғы мәліметтерге сәйкес Кубада 15 мыңнан астам адам ерікті ретінде Украинадағы соғысқа баруға әзір екен туралы мәлімет шықты. Яғни бостан босқа Ресей тарапы Кубаға көмектесіп отырған жоқ. Куба әрине ақш-қа жақын мемлекеттің бірі. Кубаға әсерін Ресей ешқашанда түсіргісі келмейді. Қатты қиын кезде мұнай баррелін тасымалдаған, жай тасымалдамаған. Негізі 15 мыңнан аскерін осы Кубадан алдыру мүмкін, өйткені Кубада өте кедей адам көп, әрине олар соғысқа оңай барады ақша үшін. Мұның бәрінде біз бақылап көріп отырамыз. Сіздердің тарапыңыздан әрине арнама жазылу, комментарий жазу, ал менің тарапымнан мүмкіндігінше тексерілген ақпаратты сіздерге жеткізіп отыру. Олай болса, келесі кездескенше.